Хабар 24 арнасының тілшілері әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, қайырлы таң. Бүгін Астанада сабақ болмайды. -34 градус аяз. Сондықтан бірінші ауысымдағы 1-11 сынып оқушылар мен 1-2 курс студенттер үшін сабақ болмайды. Елімізде алғаш рет пастерленген түйе сүті шығарыла бастады. Маңғыстау облысындағы Сайын Шапағатов ауылында тәулігіне 8000 литр сүтті өңдеп, табиғи қалпында халқына ұсынатын зауыт ашылды. Кәсіпорын сондай-ақ түйе сүтінен шұбат, тәтті сүзбе, ірімшік пен балғаймақ сияқты 40 түрлі өнім өндіреді. Жаңашылған зауыт өніміне көрші Ресейден сұраныс көптеп түсіп жатыр. Енді алдағайдан бастап елімізде өндірілген түйе сүті Ресей нарығына жол тартады. Себебі сиырға қарағанда түйе сүтінің емдік қасиеті мол. Құрамда қатерлісікке қарсы тұратын түрлі дәрумендер бар дейді мамандар. Қазір мұнда табиғи түйе сүтінен сүзбе, ірімшік, жеміс қосылған коктейль, балғаймақ пен шұбат сияқты 40 түрлі өнім өндіріліп жатыр. Производить продукцию свежего молока. Елімізде түйенің сүтін өңдеп шұбат шығаратын кәсіпорындар болғанымен, олар түйе сүтін табиғи күйде ұсынбайды екен. Ал бүгінде әлем елдері 1001 дертке шипа деп осы түйе сүтін тұтынуға көшіп жатыр. Сондықтан да ағарғанның осы түріне басымдық беріп отырмыз. Қазір өнімдеріміз өңірдегі сауда нүктелерінде сатылып жатыр. Алдағы наурыз айынан бастап Ақтөбе, Атырау және Батыс Қазақстан облыстарына жібереміз. Жобаны жүзеге асыруға 600 миллион теңге жұмсалыпты. Зауыт озық үлгідегі қондырғылармен жабдықталған. Өнімнің сапасын тексеретін арнайы зертханада іске қосылды. 35 тұрғын тұрақты жұмысқа қабылданды. Мамандар жаңа технологияны меңгеру үшін алдын ала оқып, қайта даярлықтан өткен. Мен осы зауытқа жақында жұмысқа кірдім. Зауытымыз барлығы автоматтандырылған. Мен осы жерде оператор болып жұмыс жасаймын. Мына аппараттың көмегімен түйенің сүтінен йогурт, айран, сметан бәрін шығарамыз осы жерде. Түйе сүтін өндіретін кәсіпорынның ашылуы Маңғыстауда ойсыл қара тұқымын көбейтіп, түйе шаруашылығын дамытуға да жаңа серпін бермек. Ең бастысы, малының сүтін қайда өткізерін білмей, әбден қиналған шаруалардың мәселесі шешілді. Қазір өңірдің 25 елді мекенінде түйе сүтін қабылдайтын бөлімше ашылды. Мамандар сүтті тексеріп қабылдап алған соң, арнайы сүт таситын көліктермен тікелей зауытқа жеткізеді. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Оралда 276 отбасы жаңа қонысқа ие болды. Пайдалануға берілген қос бірдей көпқабатты үйдегі пәтерлердің кілттері негізінен кезекте тұрғандар мен тұрғын үй бағдарламаларының салымшыларына табысталды. Жалпы аумағы 16 мың шаршы метрді құрайды. Баспанаға ие болғандардың дені бұған дейін пәтер жалдап келген және кезектерін 10-15 жыл бойы күткенін айтады. Жалпы былтыр өңірде нұрлы жер бағдарламасы арқылы 14 көпқабатты үй салынса, ауылдық жерлерде 180 үй пайдалануға берілген. Өңір басшылығы бұл бағыттағы жұмыстардың алдада басындыққа ие болатынын айтты. Кезегімді күткеніме 16 жыл болды. Осыған дейін квартира жалдап тұрдым. Қыз күйеуімнің қолында тұрдым. Енді мінекей бүгін қуаныштымын. Баспаналы болып жатырмын. Енді бүгін үлкейгеннен кейін бізден кейін қалған қызымның өзіне жеке пәтер болып, осы бір жылы жанұяға қоныстанып кеткен менің арманым еді. Арманым орындалып жатыр. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша 2017 жылы 1500 пәтер берілген болса, биыл біз 16 көпқабатты тұрғын үйді жоспарлап отырмыз. Оған тиісті қаражаттың бәрі бөлінді. Елбасымыз биылғы жолдауында ерекше назарды осы тұрғын үй құрылысына тағы да аударды. Сондықтан осының бәрін біз уақытылы орындайтын боламыз. Жоспар дайын, соған жұмыстанамыз. Маңғыстау облысында 2025 жылға дейін 40 медициналық нысан салынады. Аймақта денсаулық сақтау саласын дамытудың жаңа бағдарламасы әзірленді. Соған сәйкес 10 аурухана мен 30 амбулаториялық емхана бой көтереді. Оның тең жартысы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында іске асады. Ең ірісі Ақтауда салынатын 535 төсек орынға арналған көпфункционалды аурухана. Мамандандырылған орталықта барлық ауру түріне ем жүргізіледі. Ауруханаға көрші Атырау мен Батыс Қазақстан облыстарынан да науқастар жатқызылмақ. Қазір Атырау облысымен келісім жасалды. Биыл облыстық онкологиялық диспансердің құрылысы аяқталады. Мұнда озық үлгідегі құрал-жабдықтардың көмегімен ерте диагностикалау мен қатерлі ісікті емдеу шаралары жүргізіледі. Өңірдегі жедел жәрдем қызметі де оңтайландырылмақ.
она предусматривает централизацию. Бұл жүйе жедел жәрдем қызметінің облыстық деңгейде орталықтануына бағытталған. Яғни бірыңғай диспетчерлік қызмет болады. Осылайша жедел жәрдем қызметі модернизациядан өтіп, өңірде тағы да 25 жаңа подстанция пайда болады. IT-технологиялар мен инженерингтік қызметтер павадардың өнеркәсіп кәсіпорындар үшін қолжетімді болмақ. Себебі өңірдегі жоғары оқу орындарының бірі IT-хаб зертханасын іске қосты. Ақпараттық технологиялар саласында білімін шыңдап жатқан студенттер келешекте ең күрделі жобаларды жүзеге асырамыз деген сенімде. Жалпы елбасының биылғы жолдауында еліміздің бірнеше өнеркәсіптік кәсіпорнын цифрландыру жөніндегі пилоттық жобаны жүзеге асырып, бұл тәжірибені кеңінен тарату керектігі айтылған болатын. Жаңадан құрылған IT-хаб студенттер жиі бас қосатын ақпараттық технологиялар орталығына айналған. Озық операциондық жүйелер, соңғы үлгідегі оргтехникалар. Бір сөзбен айтқанда, IT-технологияны танып білуге барынша мүмкіндіктер қарастырылған. Компьютерлік сауаттылығын ашуға келгендер қатарында тіпті дене шынықтыру және спорт факультетінің студенттері де бар. Адамзат баласы алдында жаңа мүмкіндіктерге жол ашатын IT-технологиялардан қалыс қалуға болмайды, дейді олар. Мұнда осы лабораторияда, осы компьютерный класс, біз мұнда тестеп жасаймыз, кіріп, сабағымызды қарап, істей аламыз. Байтқында жақсы кабинет ұнайды. Біздерге, студенттерге өте тиімді. Цифрлы Қазақстан жобасы аясында жүзеге асқан жобаның тиімділігі Павлодардың педагогикалық университетінде бір ай ішінде сезілген. Студенттердің білім деңгейі көтеріліп, жаңа IT қауымдастық құрылыпты. Жастар жинаған тәжірибелермен бөлісіп, алдарына жаңа мақсаттар қоя бастаған. Информационные технологии позволяют. Ақпараттық технологиялар оқу ордасын жеңілдете түседі. Білімге деген құштарлығымыз артты. Оқытушылармен байланыс орнады. Кез келген ақпаратқа жеңіл түрде қол жеткізе аламыз. Зертхана алдында аймақтың өндіріс орындарымен тығыз байланыс орнату міндеті тұр. IT-хаб базасында кәсіпорындардың жұмысын ақпараттық технологияларға көштіру жобасы жетілдірілмек. Бұл жерде конструкторлық жүйе құру жоспарланып отыр. Онда жас ғалымдардың қолымен болашақтың құрылғылары жасалады. Планируем в этом году открыть фаблаб. Ағымдағы жылы техникалық қамтамасыз ету деңгейінде зертханалар фабрикасын жасақтаймыз. Бұл 3D принтинг, 3D сканер және цифрлық бағдарламалармен басқарылатын құрылғылар. Олар қолданыстағы старт-ап орталығындағы шағын сериялы өндірістер үшін қажет болады. Енді аз күнде IT-хаб 3D принтер және 3D сканерлермен толығады. Осылайша орталықтың жаңа жобаларды жүзеге асыру мүмкіндігі артады. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Меницкий, Хабар 24, Павлодардан. Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде нәтижелі жұмыс істеп жатыр. Оған қазақ елінің басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың кеңесте жасаған баяндамасын әлем елдерінің мақұлдауымен құрметі дәлел. Қытай қазіргі заманғы халықаралық қатынастар академиясына қарасты Орталық Азия бөлімінің басшысы Дин Сяосин осылай деп отыр. Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшелеріне 2 жыл сайын бір мемлекет сайланса да, осы күнге дейін бұл сенімге ие бола алмаған қаншама ел бар. Қазақстан болса төрағалық міндетін жауапкершілікпен атқарып, аймақ тұрақтылығы мен жаһан қауіпсіздігін сақтауда салмақты жұмыстар атқарды. Президент баяндамасында жаппай қырып жоятын ядролық, химиялық, биологиялық қарудың теріс пиғылды күштердің қолына түсу қаупін алдын алу керектігі баса айтылды. Оған үлкен державалар ерекше назар аудару керек деп есептейді. 2017 жылы қызу талқыланған мәселелердің бірі Солтүстік Кореяның ядролық қаруын дамытуы. Осы күнге дейін АҚШ, Қытай елдері бұл мәселені шешуге тырысқанымен әлі де нәтиже жоқ. Президент Назарбаев Біріккен ұлттар ұйымында сөйлеген сөзінде Солтүстік Кореяны қарусыздандыруда Қазақстанның тәжірибесін қолдануды ұсынды. Әрине, президенттің кешегі бірқатар маңызды ұсынысы Солтүстік Кореяның ядролық қарусыздануына жаңа бағыт ашуы мүмкін. Ол үшін әлі де көп жұмыстар атқару керек. Кабулдағы шабуыл салдарынан қаза болғандардың ішінде Қазақстан азаматы бар. Бұл туралы Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрлігінің баспасөз хатшысы Әнуар Жайнақов өзінің Facebook парақшасында хабарлады. Ауғанстаннан қазалы хабар келді. 1978 жылғы Қазақстан азаматы Ауғанстан астанасындағы Кабулдағы интерконтиненталь қонақ үйінде болған шабуыл кезінде қаза тапты. Жақындары мен туған туыстарына қайғырып көңіл айтамыз. Қазақстан дипломаттары Ауғанстанның қорғаныс қызметімен және сыртқы істер
министрлігімен байланыс орнатуда. Жақын күндері марқұмның денесін елге жеткізу мәселесі шешілетін болады делінген хабарламада. Австралияда аптап ыстықтан Сиднейдің оңтүстігіндегі ұлттық саябақта орман өртеніп, 200 саяхатшы құтқарылды. Олар паркке баратын тас жол жабылып қалғандықтан сыртқа шыға алмай қалған. Сөйтіп мамандар бұл адамдарды теңіз арқылы құтқарып алды. Қазір табиғи апатқа байланысты тұрғындар мен саяхатшыларға хабарлама таратылды. Ал өрттің шоуына соңғы бірнеше аптада елдің кей аймақтарында күннің қатты ысуы себеп. Мысалы, жаңа оңтүстік Уэйс өңірінде +39 градусты ыстық болып, кей күндері сынап бағанасы +50-ге тартқан. Қазір тілсіз жаумен күреске 10 шақты бригада және ұшақтар жұмылдырылды. Өрт тас жолға жақын жерде басталды ғой деймін. Ол тез тарады. Содан апат аймағынан шығу үшін жағажайға дейін жаяу бардық. Құтқарушылар бізді сол жерден алып кетті. Түркияның Сириядағы Африн аймағында зәйтін бұтағы деген атаумен әскери операциясы жалғасып жатыр. Түрк қарулы күштері бас штабының мәліметі бойынша әуе күштерінің 72 ұшағы күрд жасақтарына тиесілі 113 нысанның 108-ін бомбалады. Ал бүгін түрік армиясы іс-қимылды құрлық әскерлері арқылы жалғастырып жатыр. Осы мақсатта 150 әскери техника жұмылдырылған. Атап өту керек, бұл Түркияның Шам еліне жасап отырған алғашқы әскери операциясы емес. 2016 жылдың тамыз айында Сирияның Джараблус пен Әл-Баб қалаларын террорлық топтардан азат ету үшін Евфрат қалқаны операциясын жүргізген болатын. Бұл әскери қимыл 7 айға созылды. Мадам ки мүмбісте Африн операциясы құрлықта басталды. Манбиджде бізге берілген уәде орындалған жоқ. Сондықтан бізге қарсы ешкім еш нәрсе айта алмайды. Біз адым-адым Ирактың шекарасына дейін елімізге қауіп төндіріп тұрған ланкестердің көзін жоямыз. Македония елдің атын өзгертуді референдум арқылы шешуді көздеп отыр. Сөйтіп, 1991 жылдан бері Грекиямен жалғасып келе жатқан дауға нүкте қоймақшы. Бұл туралы осы елдің премьер-министрі Зоран Заев мәлімдеді. Бірақ үкімет басшысы ресми Афинамен де келіссөз жүргізіп жатқанын жеткізді. Ал екі елдің арасындағы дауға Грекияда осы аттас аймақтың болуы себеп. Сондықтан ресми Афина Македониядан мемлекеттің атын өзгертуді талап етіп, оның Еуроодақ пен НАТО-ға мүше болуына кедергі келтіріп отыр. 1993 жылыда Грекия бұл мемлекетті Біріккен Ұлттар ұйымына бұрынғы Югославиялық Македония Республикасы деп қабылдауына қол жеткізген еді. Бірақ әзірге ресми Скопьенің халық талқысына қандай жаңа ат ұсынғаны отырғаны белгісіз. Бұған дейін ақпарат құралдарына грек билігінің Македония үкіметінен елді Вардари деп атауды ұсынған туралы айтылған, бірақ Скопье оны қабылдамай тастаған еді. Миланда дизайнерлер сәнқойларға арналған бірегей аксессуар ойлап тапты. Олар әрбір ханымға арналған костюмге сай сатып алушының итіне де киім тігуді бастады. Өзіне қымбат матадан киім таңдайтын қыз келіншектер жанындағы төрт аяқты досына да ештеңе аямайды екен. Сән әлемінде сипат алған ерекше үрдіс жайлы келесі бейнематериалда. Шерлок пальтосының итке арналған алғашқы үлгісі осы ателеде тігілген. Әйелдер киімінің дизайнерлері сатып алушы қыз келіншектердің иттеріне арнап плащ, күртеше, бешпенттердің тұтас топтамасын жасаған. Тіпті әсмерлер ұжымының Улиссия атты сүйікті моделі бар. Ол әрбір жаңа үлгіні бірінші болып киіп көреді. Бірде әзіл ретінде неге біз әйелдерге киім тігетін маталардан иттерге де тікпейміз деп айттық. Осы әңгімеден кейін мен Улиссияны бірнеше фотоға түсіріп алып, қызық үшін фотоға тік жағалы бомбер Шерлок пальтосын салдым. Осылайша бұл топтаманың алғашқы киімдері пайда болды. Милан стилі. Миландағы әйелдер үшін әдеттегі стиль болғанымен қазіргі таңда бүкіл әлемге танымал болып отыр. Бұл киімнің бөлшектеріне, матасына баса назар аударылатын байсалды өте талғампаз стиль. Менің әйелдерге арналған топтамам тек осы Милан стилінде тігілді. Оған қызығушылық қашанда жоғары болған. Ал қазір иттерге арнап тігілгендіктен қыз келіншектер қауымы екі есе құмартып отыр. Иттер киімінің
сапасы мінсіз болуы тиіс, дейді дизайнерлер. Бастысы, есімен төрт аяқтының киімдері өзара мінсіз үйлесуі керек. Мұндай жиынтықты елемей жаннан өтіп кету қиын. Мына киімді киген кез келген ит ең санқой ит болады деп ойлаймын. Мұндайларды тек Миланда ғана табуға болатын шығар. Бұл киімдер өте сүйкімді. Біз баланы қалай жақсы көрсек, иттерімізге де сондай ілтипатпен қараймыз. Қазір үйге барып, итімді алып келіп, оған пальто сатып аламын. Сатылымда осы тектес киімдер жоқ. Иттер киімнің нарықтағы орны енді толды. Милан сәнқойларының арасында иттерді жақсы көретіндер аз емес. Статистика бойынша әр үшінші италиялық жанұяның төрт аяқты досы бар екен. Ел ішінде 7 миллионнан аса адам ит асырайды. Итальяндықтардың үй жануарларына күтім жасау шығындары жыл сайын өсіп келе жатыр. Бүгінде ол 2 миллиард еуроға жеткенін ескерсек, қазіргі уақытта дизайнерлерге үлкен нарықтың есігі айқар ашылды. Табиғат Нұрболат, Юлия Гончар, Массимилиано Вольпе, Хабар 24, Италия. Ақтауда Ұлыбритания мен Қытайдың инвесторлары эко-қалашық тұрғызбақ. Маңғыстау облысы әкімдігі мен шетелді компания басшылары ауқымды жобаны жүзеге асыру туралы келісімшартқа қол қойды. Жаңа қалашықтың құны 2,1 миллиард доллар. Келісімге сәйкес Ұлыбритания жобаның 100%-ын, ал қытайлық тарап 400 миллион долларға банктік кепілдікті қамтамасыз етеді. Маңғыстау облысының әкімдігі қаланың солтүстік бөлігінен 865 гектар жер бөледі. Мұнда IT-парк қолжетімді баспана, коммерциялық және сауда орталықтары, мектеп, балабақша мен медициналық орталықтар салынады. Бұл қалашықта сондай-ақ заманауи экологиялық таза технологиялар мен тасымалдау қызметтері көрсетілетін болады. Бұл жобаның өңірдің көркеюіне тың серпін берері сөзсіз. Біріншіден Ақтаудың дамуына ауқымды инвестиция құйылады, сондай-ақ құрылыс индустриясы қарқын алады. Бұл әрине жаңа жұмыс орындарының ашылып, әлеуметтік мәселені шешуге мүмкіндік береді. Өскемендік экологтар бір жыл ішінде жылы орталықтары мұржасынан шығатын түтін құрамындағы зиянды қалдықтардың 6000 тоннаға жететінін анықтаған. Осы орайда жергілікті өнертапқыш Анатолий Ковшик жылу электр орталықтарына өз ойлап тапқан тың отын түрін пайдалануды ұсынып отыр. Балымалы жылу көзі экологиялық жағынан да қауіпсіз, ал инновациялық құрылғыға сұраныс қандай? Әріптесім Мерей Мұратханқызы баяндайды. Өскемендегі жылу беру орталықтарынан шығатын түтін құрамында 11 мың түрлі қауіпті азот диоксиді мен химиялық элементтер бар. Мұндай ахуал өнертапқыш Анатолий Ковшикті алаңдатпай қоймады. Осылайша ол сулы көмірлі отын шығаратын құрылғын ойлап тапқан. Отсоединяем приемную емкость, загружаем сюда измельчаемый материал. Вот у нас материал отсюда через окно засыпался в рабочую камеру. Включаем вибрацию, идет процесс измельчения. То ли вы сжигаете пылеугольное топливо. Жарылғыш құрал саналатын шаңды отынды қолданғанша сулы көмірлі отынды пайланған тиімді. Ол жанбайды да қауіпсіз. Осындай эко-құрылғылар Қытай, Канада, Америка сынды дамыған елдерде бұрыннан қолданыста. Тек көлемі мың есе үлкен. Арнайы зерттеу жүргізген экологтар инновациялық жобаға оң бағасын беріп отыр. С экологической точки зрения эффективность водно-угольного топлива. Экологиялық тұрғыда сулы көмірлі отынның пайдасы зор, ауаға келтірілетін зиянды заттар 10 есе азаятынын байқадық. Алайда жылу бері орталықтары тың құрылғыны пайдалануға асықпайды. Мұндай жаңғыртылуға олар әзір дайын емес. Қазақстанда мұндай жабдықтарды пайдалану тәжірибесі болмаған. Арнайы мамандар да жоқ. Бір тонна сулы көмірлі отын шығару үшін 5 есе көп энергия қажет болады. Өнертапқыш ұсынып отырған жобаны қолданысқа енгізу уақыт пен қаржыны талап етер анық. Дегенмен экологтар мен жылу орталықтары құрылғының тиімділігін әлі де талқыламақ. Мерей Мұратханқызы, Аслан Төлебов, Өскеменнен, Хабар 24. Қазақстандық шаңғышы Алексей Полторанин әлем кубының кезегінде топ жарды. Жарыстың өзі Словенияның Планица қаласында өткен болатын. Қарсыластарынан оқ бойы озып шыққан отандасымыз алтын алқа тақты. Классикалық әдіспен 15 шақырымды қашықтыққа жарысқан спортшы мәре сызығын бірінші болып кесті. Екінші орында норвегиялық шаңғышы еншілесе, швециялық Калле Хальварсен үздік үштікті түйіндеді. Оңтүстік Қазақстан облысында оңтүстік қолөнер шатты
пилоттық жоба қолға алынды. Енді соның аясында 300 қолөнерші қысқа мерзімді курсқа қатысады. Мамандардың оқытумен айналысатын шеберлерге дейін ай сайын 30 мың теңгеден төленбек. Ал диплом бар кәсіби қолөнер шеберлері алдағы уақытта сабақ беруге немесе тәжірибелік тәлімгер шебер ретінде жұмысқа тартылмақ. Курсқа қатысушыларға ай сайын 16,759 теңге көлемінде шәкіртақы төленеді. Сондай-ақ басқа елді мекеннен келушілерге жол жүру ақысы ретінде 9,620 теңге, тұрғын үйді жалдауға 12,025 теңге беріледі. Курсты үздік бітірген 20 түлекке облыс әкімінің арнайы гранты тағайындалады. Сондай-ақ Шымкентте осы жоба негізінде қолөнер шеберлері орталығы өз жұмысын бастады. Әзірге келіскен жаңалықтар легосымен тәмам, келесі эфирде жүздескенше.